Қайырлы таң, құрметті көрермен, армысыздар, ардақты ағайын. Таңдарыңыз сәтті, өмірлеріңіз тәтті, көңіл терезелеріңізді қырау шалмасын деген тәтті тілекпен Семей телеарнасының тікелей эфирінде «Сәлем Семей» бағдарламасын бастаймыз. Студияда Ақжігіт Абзалбекұлы және Талшын Шәкіртхан. Доброе утро, дорогие телезрители. В эфире информационная развлекательная программа «Сәлем Семей». Мы с моим коллегой Ақжігітом начинаем наш первый час. И, как обычно, для начала нашей беседы, да, нашей программы, давайте обратим внимание на прогноз погоды. Не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами. Арнамыздан алыстамаңыздар. 29-шы қаңтарға ауа райына болжам. Қарауылда күн ашық, күндіз 1 градус жылы, түнде 12 градус суық болады. Абралда күн ашық, күндіз 2, түнде 11 градус сынап бағанасынан төмен. Бесқарағайда күн құбылмалы, күндіз 5, түнде 11 градус шамасында. Бородулихада күн құбылмалы, күндіз 7, түнде 10 градус 0-ден төмен. Қалбатауда күн күңгірт, күндіз 9, түнде 17 градус суық. Көкпектіде күн ашық, күндіз 15, түнде 20 градус шамасында. Үржарда күн ашық, күндіз 8, түнде 12 градус 0-ден төмен. Ақсуата күн күңгірт, күндіз 15, түнде 22 градус суық болады. Аягөзде күн ашық, күндіз 9, түнде 21 градус 0-ден төмен. Курчатовта күн күңгірт, күндіз 5, түнде 10 градус шамасында. Өскеменде күн құбылмалы, күндіз 4, түнде 12 градус 0-ден төмен. Семейде де күн құбылмалы болады, күндіз 7, түнде 12 градус суық. Да, дорогие телезрители, вот вы ознакомились с прогнозом погоды, и мы начинаем первый час нашей программы. Тема нашей сегодняшняя – это патриотические песни, и программа ведется в прямом эфире, наш номер 34-15-64, если есть вопросы по данной теме, то можете звонить в любое время, и мы начинаем нашу беседу. Я Арина Бунга. Талшын айтып өткенде, біздің тақырыбымыз патриоттық әндерге арналып отыр. Студиямызға құрметті мейманымызда келіп жайғасты. Ербосын Қасымбеков әнші. Аға, қош келдіңіз. Қалай жеттіңіз? Көңіл-күйіңіз қалай? Таңда қалай бастадыңыз? Жақсы. Енді барша шығыс еліне, қазақ еліне қайырлы таң дейміз. Енді осы келгенімізге осы шығысқа, Семейге 2-3 күннің шамасы болды. Осы келгеннен сол туған жеріміздің, еліміздің ауасын жұтып, Семейіміз сағынған жайымыз бар. Бір сергіп жатырмыз дейсіз ғой. Сергіп жатқан жайымыз бар. Аға, өзіңіз білеміз, репертуарыңыз қаншама осы ұлағатты тәлім дәндерге бай, осы жалпы шығыс ұраны жайлы. Не айтасыз, жалпы шығу тарихы қалай болды бұл ән жайлы, бір толық тарқатып айтып кетсеңіз. Ол әнді білмейтін осы шығыстың адамдар кем деген шығар. Енді бұл әнді шығыс ұранының шығу тарихы 2019 жылы шыққан ән. Былтыр 2020 жылы бейнебаян түсірейік деп ойлағанбыз, енді оған енді осы міндетке байланысты кейінге қалды. Бұл әнді енді мен осы Семейден Мұқан Төребаев атындағы колледжде оқып, сол жерден білімімізді алып, одан енді жұмыс бабымен Жамбыл облысына бардық. Қазір Жамбыл облысында 10 жылдай болды уақыт. Сол кезден де елді жерді сағынып жүрген кезде, шетте жүрген кезде. Сол кезде бір ойымызға түйінді осы туған елге, жерге неге бір ән жазбасқа деп, мен де өзім сазгерлікпен айналысқасын. Сол шығыс ұраны деп ән жаздық. Бұл әнді енді жазу әрине оңай болған жоқ. Алты ай көлемінде жаздым әннің өзін. Бір әннің ішінде бұл ортасында толғау сияқтысы бар жаңағы. 11 куплет. Әннің көбісі өзі 3-4 куплет, сондай болды ғой негізі, екі қайырма 3 куплет деген сияқты. Бұл әннің ерекшелігі де бұл әнде 11 куплет. Енді осы шығыстан кімдер шыққан, шығыстан қандай батырлар шыққан, қандай ақындар шыққан, солардың бәрін ақын, батыр әншісін бәрін қосып сөзін жазған өзімнің осы жерлесім Мерей қарт деген бауырымыз жазды. Сол екеуміз ақылдасып, бір бұл әшейін ән ғана болмасын, бұл тарихта қалатындай бір дүние жасап шығарайық деп ақылдасып,
сон шарган жайымыз бар енді. Бұйырса енді алдағы уақытта енді көреміз енді осы. Бәрі індеттен аман есен құтылсақ, шықсақ сол індеттен. Бейнебаян түсіру деген жоспарда бар. Ниетіңіз керетіңіз. Жалпы осы тағы да басқа қандай репертуарыңызда әндер? Мен репертуарымда патриоттық әндер, жаңағы эстрада жанрында жазылған жалпы 9 әнім бар. Өзіміздің анамызға арнап жазған әніміз, туған елге арнап жазған әніміз. Тағы да жазып жатқан әндер көп. Үйде отырған жеңгелеріңе жазып жатқан әселім деген ән бар. Одан кейін қазір осы қоғамда болып жатқан жайттарға байланысты бір тақырыбы да бір өзгеше. Казино деген ән бар. Осы казино тақырыбында шығарған. Одан кейін Кальян деген ән бар. Енді оларды радио ештеңе қалдырмай, өйткені саяси ән оның ішінде. Жалпы енді той туралы ондай ән жазбаймыз. Одан енді өзіміз дәстүрлі мектебін бітіргесін. Тұрсынғазы ағамызды оқыдық қой. Тұрсынғазы Рахимов ағаның. Дәстүрлі әндер де жазамыз. Дәстүрмен шығарған бір 6-7 ән бар. Қоржын енді бір альбомға толып тұр, Құдай қаласа. Болашақта енді альбом шығарамыз деген жоспарда бар. Сол енді жаңа ән шығару композиторлық деген өзіміздің сол ұстазымыз марқұм Тұрсынғазы ағамыздан жұққан шығар деп ойлаймыз енді ән шығару жағынан. Әнмен ән шығару байланысып жүргенімізге бір 4-5 жылдың көлемі болып қалды ғой. Сол енді алдағы қойған мақсат жоспарлар көп. Жалпы әнге келген кезде жұмысымызға келетін болсақ, жұмысымыз сол Жамбыл облысында, сол жақта мәдениет саласында қызмет етеміз. 10 жылдың көлемі болып, сол Жамбыл облысында біраз жарыстарға бардық, республикалық, халықаралық жарыстарға барып, бұйырған құтты орындарымызды алдық. Соның алда осы елімізге, жерімізге, отанымызға деген әндер жазу ойда көп. Енді жалпы карантин сіздің шығармашылығыңызға, жұмысыңызға қандай бір кері әсерін тигізді? Жалпы осы жыл сізге жемісті болды ма? Сол туралы айтып өтсеңіз. Енді 2020 жыл, бұл енді әлемде болып жатқан нәрсе ғой енді. Қара жеке басының несі емес. Енді елде болып жатқан нәрседе енді көппен бірге көреміз ғой. Бұдан да енді құтыларымыз. Бұның да өзі бір шектеулі уақыты бар шығар карантиннің де. Бірақ шығармашылыққа енді кішкене тиді, септігі тиді. Енді ол біз ән айтып, мәдениет саласына қызмет етіп жүргесін, халықтың біздің енді нәсіліміз халықтанып болған ғой. Көрермен бар залмен көрермен жоқ зал біраз өнерпазға әсер етеді ғой. Айырмашылық көп қазір, өйткені онлайн жерде ғой бәрі. Халықтың алдында жанды дауыста домбырамен ән айту деген бір бөлік. Ал онлайн концерт деген ол адамды бір қатты бір қанағат шабыттандырмайды. Онлайнның енді бір тиген жерлері сол. Әрине септігі тиеді, шығармашылыққа кішкене әсері болды. Е, осы жалпы Ербос мырза, өзіңіздің туған өлкеңіз жайлы, сол жайлы біраз әңгіме өтсеңіз. Енді мен туған өлке деген Ақсуат. Ақсуаттың өр ауылы деп айтып жатыр. Өзіме ыстық жер, кіндік қанымыз тамған жер. Үштөбе деген ауыл бар, аядай ғана. Сол ауылда бір 140-150 түтін бар қазір. Менің ауылым деген ол айтып жеткізу оңай емес. Өйткені біздің ауылдан небір ақындар қазіргі таңда жүрген мықты журналистер, талант өнерпаздар, болашақтағы спортсмендер шығады деп ойлаймын өзім. Рахмет сөзіңіз аузыңызда. Бізге қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. Алло, тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн. Алло. Да, вы на связи. Құрметті семей арнасының мынау жүргізушілері. Қайырлы күн. Рахмет. Көріңіз енді жақсы айтып әндерін айтады. Мен Қабдыраш Тапан ғой, Ербол. Кім дейді? Қабдыраш Тапан.
Қабдыраш аға дейсіз ба? Иә, Қабдыраш. Қабдыраш ит аға, Қабдыраш. Қабдыраш ит ағамыз. Қабдыраш ит аға, қалдыңыз ғой. Жақсы ер осын. Өрлей бер, өркендей бер айдей. Қолын жай әке батамды берейін. Бейтке ер осын өрлей бер. Әрғасын төрлей бер. Басын бақсан, астан таймасын қолын әрлей. Әмін, айтқаныңызды келісінде қабарласқаныңызға көптен көп рахмет айтамыз. Енді шығармашылға адамға осыдан асқан мотивация жоқ шығар, иә? Жалпы өнерді бағалап жатса, оның өзі өнерпаз үшін үлкен жетістік қой. Және үлгі бола білудің өзі үлкен адамдықтың шыңы дей. Иә, жалпы жаңағы ауылыңыз жайлы айтып отырдыңыз. Енді ауылымызда сол мектеп табалдырығын аттап, Өкпет орта мектебінде сол жерден 9-шы класқа дейін оқыдық. Енді ауылымызда да кішкентай күнімізден сол мектеп қабырғасында жүрген қазір таңда ағаларымыз бар, өнерге баулыған өзіміздің ұстаздарымыз деп толыққанда айтыламын. Сайболат Құнафин деген ағамыз бар қазір сол жақта. Мектепте сурет пәнінен береді, әңкі пәнінен берген бізге. Одан кейін Қайыртай деген ағамыз бар. Қазір таңдағы айтыскер ақын Рүстем Қайыртай деген ағамыздың әкесі. Енді ауда Ақсуатта жүріп, сол ауылымызда Үштөбеде аудандық жарыстарға қатыстық. Сол ауданнан орын алсақ облысқа, біз енді көбіне абай оқуларынан бардық жарысқа. Өзімен бірге бір мектепте, бірге атқа шауып, бірге тайғындай тебісіп, ойнап, қунап өскен Жанжит Омархан деген өзімнің жерлесім бар қазір таңда Астанада. Ақын жігіт, жазушы, журналист, Ерке Ландыр Өкеш. Сол енді өнерде жүрген кезде сол кісімен болдық. Енді басқа ауылдың кереметін айтатын болса, ауылда не көреміз? Ауылда сол асық ойнаймыз, одан қасады атқа шабамыз, тайыр өтеміз. Талайын кішкентай үйімізді осы қыстың күні құрауда көктем шығатын кезде бәрі аттарын бәйгеге дайындап, сол кезде жаңағы бәйге аттарын алып білетін үлкен кісілер, әкеміздің әкесінен, атамыздан сұрап ататын балаларыңызды енді атқа шаптырсақ деп, мен кішкентай күнімнен шаптым, 4-ші класымнан бастап шаптым. Сол ең алғаш бәйгемнен бірінші келдім, көгершін деген атпен. Содан сол енді атқа шауып, ауылдың қарадомалағы өсіп, содан кейіннен арман қылып оқуға келіп түсіп, оқуымызды тәмамдап, одан жоғары оқу орнымызды бітіріп, сол Жамбыл облысындамыз. Енді енді ойлап, кейін елге келеміз бе, қайтып осы өзіміздің туған елімізге деген ойымызда, жоспарда, мақсатымызда бар. Енді қазір енді ата анамызда, өзіміздің қасымызда, өзіміз үйде үшеуміз, өзім қарындасым, одан кейін Елжан деген інім бар. Ол енді спортта чемпион, Қазақстан ережесі жекпе-жектен. Қолды қолымызды. Одан кейін жеңгелерім бар, Әсел деген. Жаңа айтып өттім ғой, ән жазып отырмын деп. Сол Әсел деген жеңгелерімнен, Құдай бересе, 3 қызым бар. Үлкен қызым да чемпион гимнастикадан, Қазақстан 1-ші класс оқыды. Одан кейін қызым 4-те, одан кейін 3-те. Талшын Айсана мейірім деген. Талшын, мен саған бір қызық айтайын ба? Жалпы осы жаңағы Үштөбе деген ауылда мен де туған. Осы кісілерге қарап бой түзеп, осы кісілерге қарап еліктеп өсіп келе жатқан жас өрен ұрпақтың бірі. Кереметіне осындай бауырларыңыз көп екен жақын. Біз жақта жаңағы Ербосын ағам айтып отырған таулар адамға шабыт сыйламай қоймайды. Жаңағы биікке қарап өскен ұлдың да келешекте биікке қол созары ақиқат қой. Тарбағатайдың етегінде Өкпет деген тау бар. Сол Өкпетінің жетегінде Қаратау бар. Қаратаудың тура сол қасында біздің ауыл ғой. Жан жағының бәрі тау. Бір жақ тау Қаратау болса, бір жағы Қызылтас деген тау бар. Доланғара деген тау бар. Енді аңның қандай аң бар мысалы? Енді осы Қазақстанда өмір сүретін. Соның бәрі бір жақта бар. Сол Үштөбеде суының өзі, ауасының өзі бөлек. Бізде енді таза жаңағы немен өскеніміз ғой, ауылдың адамдары,
таза тамақ бен, енді мысалы таза ауада, таза айран сүт бен, құрт бен, қымыз бен. Мысалы енді өзіміздің ауылымызға кейіннен көңіл бөліп, мынау сет дейді ғой жаңағы, телефон, қалта телефон, енді құрылды міне. Қазір кішкене ауылдағы адамдармен арқа жарқа болып ағайын туыспен сөйлесіп қалып жатырмыз. Енді сол біздің ауылға енді жетпей тұрған бірақ нәрсе сол жол салынса, біздің ауыл керемет тамаша ойнап тұрған ары қарай. Енді жаңағы ақ жігіт айтып өтті, енді сіз сияқты ағаларыма қарап еліктеп өстім деп, енді өзің жалпы кімге қарап, кімге еліктеп өстіңіз? Біз енді сол ауылда жаңа айтып өттім ғой ұстаздарымызға деп. Одан енді алдыңғы буынға ағаларымызға қарап өсеміз ғой. Өзіміздің дұрыс жол көрсете білген, дұрыс көзқарасты өмірге қалыптастыру, мысалы сол ауылда да ағаларымыз болды. Енді жарысқа барып жүрген кезде енді көресің ғой, жан жақтан келеді. Мысалы адам енді адамнан керек нәрсесін алады ғой. Сол осы ақ жігіттер сияқты болдық бізде. Ербосын мырза, жалпы осы жаңағы шығыс ұран әніне байланысты тыңдармандардың пікірлері қандай болды? Енді ол ән шыққаннан кейін, жан жаққа таратылғаннан кейін жаман пікір болған жоқ. Бұл патриоттық ән болғасын, ішіне сол әннің бәрін қамтылық деп ағын айттық қой, күйімізді келгенше. Көбісін батасын беріп, семейдегі үлкен ағаларымыз осы әнді зерттеген, осы сөзіне қарайтын жаңағы үлкен ақын кісілеріміз, сол кісілермен өздері тыңдап оң батасын беріп, рахметі мен алғысын айтты. Одан басқа енді мына жері бүйтсе қайтер еді, былай болса деген ондай әңгіме болған жоқ. Енді осы бейнебаяннан шатаспай соны жақсылап түсіру керек. Одан кейін белгілі, одан халық енді қазір әнді тыңдап жүр, мен өзімді көп танымайды, әндерімізді біледі де мысалы. Иә, мысалы сіздің өзі жаңа айтып кеткен кальян, казино, жалпы Алматы жұртшылығына да кеңінен танымал. Иә. Енді расымен де әр әннің шығу тарихы бар. Иә. Енді өзіңіз сол біреуін айтып кетсеңіз, сол әннің бір әніңіздің енді репертуарыңыздағы сол шығу. Иә, қызықты болған мысалы. Енді қызықты болған, өзіңізге жақын болған десек те. Енді анамызға жазған әндерді мысалы нелерден, әлеуметтік желілерден мысалы естіліп жүр жаңағы. Енді радио қабылдамайтын әндер сол кальян мен казино, өйткені ішінде саяси нелер бар, сөздер бар. Енді казиноның жаңағы шығу тарихы, енді сол әннің жаңағы сөзін жазған Асхат Қылышбек деген досым бар мысалы. Ол да бір көзімен көріп, өзі бұрын ойын сауық орталықтарында кішкене ұтылған жаңағы. Сөйтіп казинода енді тоже біраз қомақты қаржыдан ұтылған адамдар бар мысалы. Енді әнесі көп жаңағы үйін салып жібереді, астына мініп жүрген көлігін сатып жібереді, отбасымен ажырасып кеткен мысалы, ата аналарын ренжітіп. Сондай кезде жаңағы шыққан не ғой ән ғой, жаңағы жеңе алмайсың казиноны бауырым, жеңе алмайсың өз өзіңді жеңемін деп неге алдайсың, сол ақшаңа анашыңа жаулық неге алмайсың, неге ондайсың, садақаға сұраса бере алмайсың, құмар ойнап жәннатқа ене алмайсың деген сөздер бар. Бұл формат біздің Қазақстанда радио қабылдамай келмейді екен. Одан жаңа кальян деген қазір енді көп кейінгі жастардың мысалы кальян шегіп отырады, көп жерде көрсеміз, өзімізге қарындастарымыз, інілеріміз мысалы 18-ге толмағандар да мысалы сондай нәрсеге әуес болып кеткен жаңағы. Одан кейін қолмен ұстап тартып жүретін кальяндар бар қазір мысалы заманауи. Соның бәрі денсаулыққа пайдасы жоқ нәрселер ғой. Әрине. Иә, сол үшін енді бұны жаңағы казино ойнамасын, қарта ойнамасын, жаңағы кальян тартпасын деп мысалы оның ішінде кальянның ішінде мысалы жаңағы ортасында оқитын рэп, заманауи рэп сияқты сөздер бар. Осы жаңағы айтамыз ғой, қазақтың мысалы жаңағы қыздары, қаракөз қыздары осылайса қыс көз қытайларға тиіп жатыр деген сияқты мысалы, солардың жаңағы ішінде сол қытайлар жары айтылған, осы қазақтың еліне келмесін, бүйтпесін, сөйтпесін деген сөздері бар мысалышы. Соның бәрін енді әндері, енді ән нәрсеге бір нәрсе себепші, осы заманда болып жатқан нәрселер мен ән бәрі жаңағы ішінде мысалы осы замандағы адамның көз көретін адамның көз көріп жүрген нәрселер ғой күнделікті. Жаңағы казиносы бар, кальяны бар бәрі мысалы естіп, мысалы қазір бәрі ойбай казиноға кіріп кетті, ойбай мынаншасы ақшасын салып жіберіп деп мысалы. Студент балалар да бар жаңағы ауылдан ата аналары беріп жіберген, болмаса алып жүрген стипендияларымен мысалы кальянға барып мысалы болмайтын нәрселерге жұмсап отырады ғой жаңағы, адам денсаулығына кері әсер ететін нәрселерге.
Қолшын жазғамыз ол анама деген әнімінде өзімнің анамның туған күні июньнің 23-ші, 6-шы айдың. Сол кезде ән жазып отырмыз, анаған жазып отырмыз, мынаған жазып отырмыз. Не үшін енді осы өзіміздің анама неге жазбасқа деп анама деген ән жазған. Сөзін өзінің осы жақта бауырым Бауыржан Егілге жазған. Ал енді әке туралы ән жазып отырмыз. Жалпы шығарайын деп тұрған репертуарда әндер көп. Жоспар көп дейсіз. Жоспар көп, алла қаласа. Енді жоспар туралы айтып өттіңіз, енді осы алдыға қойған жоспарларыңыз, мақсатыңызбен бөлісіп өтсеңіз енді осы биылғы жыл. Енді алдыға қойған мақсат адамнан арман артылмайды ғой. Кейіміздің келгенше осы елімізге, болашақ ұрпағымызға қызмет етіп кету. Бірінші басты арман, басты осы кейінгі болашақ ұрпақтың алдындағы міндеттің бірі сол. Кейін осы жаңағы шығыс ұран деп атап сол әндерімізді болашақта үлкен симфониямен жаңағы оркестрмен орындалса сондай ыңғайластырып жазылған ән ертең мектеп қабырғасында жаңағы үлкен үлкен жерлерде мысалы үлкен концерттерде хормен бәрімен орындап жатса өзің әніңді одан асқан бақыт жоқ. Үлкен мәртебе дейсіз ғой, талант үшін иә. Кеңінен насихаттау ғой әндерімізді. Жақсы, рахмет Ербосын мырза, алтын уақытыңызды бөліп бүгінгі біздің эфирімізге келіп арнайы сұхбат беріп шынына ықылас көңіліңізбен бөліскеніңізге. Рас, ұрпақты тәрбиелейтін өнеріңіз жалпы сөнбесін. Тек жақсылық тілейміз, тек биіктерден көрініңіз. Жалпы Семей жұртшылығына деген өзіңіздің тілегіңіз болса, мархабат дейміз. Барша шығыс жұртшылығына, Семейге, осы бүгінгі бағдарламаны көріп отырған барша халыққа рахмет. Осы Семейіміз өркендеп өсе берсін, ел аман болсын. Осы індеттен аман есен бәріміз құтылып, қазақта той көп болсын, той өтпесін деп, әрі шаңырақта бақыт пен береке той болсын. Сол біз енді тек қана жақсылыққа келейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Спасибо вам еще раз за уделенное время.
Таңғы ұйқысынан оянып арнамызға жаңадан қосылған көрермен болса, тағы да қайырлы таң дейміз, күндеріңізге сәттілік тілейміз. И мы говорим доброе утро еще раз тем телезрителям, кто присоединился на нашу информационно-развлекательную программу «Салим семьи». И для начала нашей беседы с нашими многоуважаемыми гостями давайте обратим внимание на прогноз погоды. Не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами. Прогноз погоды на 29 января. В Карауле ясно, днем плюс 1, ночью минус 12 градусов. В Абралы ясно, днем минус 2, ночью минус 11. В Бескарагай ожидается переменная облачность, днем минус 5, ночью минус 11 градусов. В Ардульхе также ожидается переменная облачность, днем минус 7, ночью минус 10 градусов. В Кабатау малооблачно, днем минус 9, ночью минус 17 градусов. В Кокпекте ясно, днем минус 15, ночью минус 20. В Урджаре ожидается солнечная погода, днем минус 8, ночью 12 градусов со знаком минус. В Ахсуате облачно, днем минус 15, ночью минус 22 градуса. В Айгузе ясно, днем минус 9, ночью минус 21 градус. В Курчатове малооблачно, днем минус 5, ночью минус 10 градусов. В Усть-Каменогорске ожидается переменная облачность, днем минус 4, ночью 12 градусов со знаком минус. В Семее переменная облачность, днем минус 7, ночью 12 градусов ниже нуля. Я құрметті көрермендер, ауа райы болжамдарымен танысқан болсақ, біз бағдарламамызды бастаймыз. Бізге бағдарламамыздың екінші сағатының тақырыбы өрт қауіпсіздігіне арналып отыр құрметті көрермендер. Біздің студиямызға жайғасқан құрметті меймандарымыз бар. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігінің төртінші курс курсанты Берік Босынов Әділжан Ермегұлы, сондай-ақ Семей қаласы жасағы екінші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің басшысының орынбасары азаматтық қорғау майоры Ержан Мырзабекұлы Сарқытбаев. Қош келдіңіздер студиямызға. Көңіл күйлеріңіз қалай? Таңда қалай бастадыңыздар? Жақсы, күнделіктегідей. Жалпы сұхбатымыздан бастап кетсек, жалпы өрт қауіпсіздігіне байланысты қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Мынау қыс маусымы өзі қазір адамдар жылтқышты көп пайдаланып жатыр. Соған байланысты осы төтенше жағдайлар көп тіркеліп жатқанын біліп отырмыз. Иә, сұрағыңыз орынды. Мына қыс мезгілі басталғаннан бастап біз қазір жаңа жылдан жаңа жұмыс емес, негізі қыс мезгілі басталғаннан бастап, тіпті басталмай тұрып 1-2 ай бұрын өрт қауіпсіздігі айлығын бастаймыз әрқашанда. Месячный пожарный безопасность дейді. Сол кезде кісілерге тұрғын секторында негізінен пештер мен үй жылтылатын үйлерде негізінен ең маңызды бағытымыз осы. Сол кісілердің үйлерін тұрғын секторында үгіт насихат жүргіземіз. Ұсыныс түбіртектерін таратамыз. Ол ұсыныс түбіртегінде адамдарға қысқа ғана ұсыныстар беріледі. Өрт моржаларды тазалау керек деген сияқты, және моржалардың құрылысы қалай жасалу керек деген сияқты. Және де көңіл аударамыз әрине мына үйдің ішіндегі тоқтар қалай жүргізілген. Ода да біз тек қана ұсыныс береміз. Сонда үгіт насихат жұмыстары бүгінге дейін жүргізіліп жатыр. Бұл жыл бойы жүргізілетін жұмыстар. Ну и, как сказал мой коллега Алжигет, тема – это пожарная безопасность, также моя любимая профессия. Ну и вопрос следующий к вам, Аджижан. Расскажите, пожалуйста, как вы вообще пришли к этой профессии, как выбирали, что вам нравится в вашей профессии? Для начала, как я выбирал эту профессию, это было еще давно, когда я был маленький. Я всегда хотел носить погоны. Когда смотрел по телевизору, как солдаты ходят, служат Республике Казахстан, всегда хотел носить эту форму, быть более мужественным. Хотел, чтобы родители мной гордились. И тем самым из всех профессий я думал, что быть спасателем – это благородное дело. А в каком сейчас курсе учитесь? Какие преимущества в вашем институте? В данный момент я учусь на 4-м курсе Кукшетауского технического института Министерства по чрезвычайным ситуациям Республики Казахстан. Преимущество моего института в том, что по выпуску идет 100% трудоустройство по моей области, от которой я поступил. Также в данном институте обучают не только техническим наукам, но и мужеству, стойкости, также всем положительным качествам, которым должен обладать мужчина. Жалпы, биылғы жылы қанша оқиға тіркелді осындай төтенше жағдайларға байланысты, және салдар неден шығып отыр осыны? Ең басты салдар ол адамдардың өрт қауіпсіздігін елемеуі ғой.
қанша өрт болып жатыр, қанша авариялық құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр деп нақты енді шамамен бірінші қаңтардан бастап осы таңға дейін бір айдың ішінде бір 50-ден астам өрт болды. Оның ішінде кіші өрт, кішігірім өрттер бар, үлкен өрттер бар. Ол оқыс жағдай ғой, ешкім білмейді. Ол көбінесе болатын адамдардың пешті дұрыс қарамайды. Және де мына электр қондырғыларын, қазір жылыту құралдарын қалдырып кетеді үйлерінде уақытында. Қазіргі кезде кейбір заттардың сапалары төменде, бәрін тоққа қалдырып кетеді. Мысалы, ұялы телефондарын, тоңазытқыштарын, енді тоңазытқышты өшірмейді, телевизор деген сияқты, бәрі электр құралдары көбі қазір кейбір нәрселер сапасыз болғаннан содан да өрт шығып жатады. Енді шамамен 50-ден астам өрт болды. 70-80-ден астам авариялық құтқару жұмыстары жүргізілді. Тіпті әлеуметтік желілерде көрдіңіз ғой, жылдың басы басталмай жатып, соңғы жылдың соңғы күнінде қалай шығарып тастағанымыз әлеуметтік желілерде жүрді ғой. Жылқыларды құтқарған біздің құтқарушылардың енді тура жаңа жылдың қарсаңында болып жатты. Содан бастап осы күнге дейін жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әртүрлі. А вот с вашей стороны, какие меры безопасности проводятся, какие профилактические работы проводятся и прислушиваются ли жители к вам? Агитационная работа проводится в плане, что, вот, как я говорил ранее, в жилом секторе по чистке дымоходных труб, чтобы разделка печных труб была правильная. Это также как притопочные листы перед печами, чтобы мы проводим агитацию, именно осматриваем бани, частные дома. Стараемся, основное направление было в этом году именно с начала года направлено на то, что двухэтажные дома барачного типа или многоквартирные дома, так скажем, где имеется печное отопление, так как особая опасность, что там не только одна семья, а очень много людей живет. Да? Также вот не только вот по пожарной безопасности, а скажем так, что в общем безопасность населения, безопасность города. Сейчас проводится также работа по затоплению. Сейчас начинается вот скоро в связи с паводковым периодом, так скажем, весной, с таянием снега, с подъемом вод подземных, скажем. Также работа проводится агитационная по очистке арыков. С людьми проводим работу, чтобы по очистке снега проводили возле домов своих. То есть направление, работа ведется в разных направлениях, не только тушение пожаров, но и, скажем так, борьба с любыми погодными условиями. Осы тілсіз жолмен күресу батырлардың ғана қолынан келетіні ғой. Жалпы өзіңіз осы төтенше жағдайлар уақытында қанша мәрте кездестіңіз? Сұрағыңызға нақты жауап бере алмай жатамын, себебі жұмысымыз шынымен өте қауіпті әрине. Бірде жеңіл желпі өтіп жатады, бірде қиындықпен өтеді. Тіпті бір-екі күн, екі-үш күн үйге де бармайтын уақыт болып жатады. Себебі енді ол тосып тұрмайды ғой, сен шаршадың ба, шаршаған жоқсың ба дейсің. Жұмыстың талабы алдыңа қойып, жұмыстың талабы болғаннан кейін қызметіңді адал атқаруға тырысасың. Және де қызметкеріміз барлығы солай жұмыс істейді. Мамандығыңды таңдаған соң әртүрлі жағдайларға кездесесің. Тіпті газ баллондарда жарылып жатады, үлкен үйлердің құрылыстар құлап жатады, қатты жанған. Кейде сол, енді сұрағыңызға айтсам, нақты жауап бере алмаймын, себебі өрт күнделікті болып тұрады. Әр өртке біз шығып жұмыс істеп қызметімізді атқарамыз. Осы құтқарушылар өмірінде жалпы қандай қателіктерге бой алдырмау керек деп ойлайсыз өзіңіз? Қандай қателікті бой алдырмау керек? Қателік, біз жеке құраммен күнделікті өзіміздің ішкі жасағымыздың, өзіміздің қызметіміздің кестесі бойынша сабақтар жүргіземіз әртүрлі. Сол кезде қызметкерлерге үйретуіміз ең бастысы, мына тыныс алуға жарамсыз ортада, ол түтін басқан үйлерде, ғимараттарда қалай қимыл қозғалыс жасау керек, адамдарды қалай құтқару керек, адамдарды және де медициналық дайындық бойынша сабақ өткіземіз. Тіпті құрылыстың астында қалқыған адамдар болса, өрт болып жатса да ол адамды мүмкін қозғалуға болмайды деген сияқты. Соған байланысты сабақтар жүргіземіз. Сол қателіктер дегеніміз ол ең бастысы үрейге ұшырамау, паникаға дейді ғой, қызметкерлеріміз үйретеміз. Және де өрт орнына шақырған кезде, өрт қана емес, дабыл бойынша шақыру орнына шақырған кезде
барар кезде ең қысқа бағыттарды жолда табу, бағыттарды ол жүрушілердің дайындығы, өрт сөндірушілердің дайындығы, ол техника қауіпсіздігін сақтау ең бастысы. Вот өте көп көңіл бөлетініміз сол. Дилижан, следующий вопрос к вам. Что необходимо вот при поступлении в Кокшетавский технический институт? Расскажите, пожалуйста, об этом более подробно. Чтобы поступить по очной форме обучения в Кокшетавский технический институт, для начала вы должны быть гражданином Республики Казахстан, достигшие 16-летнего возраста и быть годным к воинской службе. Это получается в военкомате, когда вы будете проходить медосмотр, вы должны быть годным к этому. Во втором, то, что чтобы поступить туда, вы должны сдать ЕНТ, единое национальное тестирование или комплексное тестирование. В поступление в Кокшетавский технический институт идет по четырем формам. Первое, вы должны отправить свои результаты ЕНТ в территориальные, в территориальные департаменты. Там будет рассматриваться, проходите ли вы по баллам или нет. Во втором случае, вторая форма идет, вы должны пройти медицинский осмотр, чтобы выяснить, годны вы к воинской службе или нет, и для поступления в КТИ. Там, получается, идет второе обследование медицинское. Третье, это получается, когда вы приедете в данный институт, вы будете проходить и сдавать нормативы по физической подготовке. Это бег на 3000 метров, бег на 100 метров и подтягивание на перекладине. Четвертый этап, это комиссия будет решать в конкурсном отборе из всех абитуриентов. Получается, все результаты, которые до этого в трех этапах вы проходили, будут собираться в один, и уже на конкурсной основе будет решаться, поступите вы или нет. По зачислению в ряды курсантов КТИ, получается, полностью обучение в данном институте будет обеспечивать государство. Это вещевое обмундирование, еда, жилье. Получается, вы будете находиться 4 года в казарменном положении. Ну, спасибо вам большое, что более подробно проинформировали наших телезрителей. И вам тоже большое спасибо за уделенное время, за то, что пришли к нам в студию. Ну, если напоследок есть что сказать нашим телезрителям, ваши пожелания, то сейчас самое время. Ну, хотелось бы пожелать, чтобы поменьше было чрезвычайной ситуации у нас, чтобы... Ну, страна наша, скажем так, все население наше спало спокойно, всяких бескризисных ситуаций, без чрезвычайных ситуаций, соблюдали всегда, соблюдали технику безопасности, соблюдали пожарную безопасность, но никогда не относились халатно к пожарной безопасности. Вот что хотелось бы пожелать. Спасибо вам большое. Ваше пожелание. Я присоединяюсь к моему старшему товарищу. Прекрасно, Ахмед. Спасибо еще раз. И сегодня у нас в гостях врач-инфекционист высшей категории поликлиники номер 1 города Семей Сахаритова Гульнара Умарбековна. Добрый день, как ваше настроение? Как вы доехали до нас? Добрый день. Доехал хорошо, спасибо. Погода отличная, настроение хорошее. Ну, так как сейчас уже сезон вирусных заболеваний, первый вопрос, какие вообще вирусные заболевания чаще всего встречаются в этот период? Да, сейчас именно 80% всех инфекционных заболеваний приходится на ОРВИ и грипп. Для этого заболевания характерна сезонность, начинается с октября, октябрь, ноябрь, март-апрель месяц. В организм, когда поступают вирусы, вирусы разного характера бывают, разных видов, более 300 тысяч вирусов известно на сегодняшний день. Из них вирус гриппа, виды А, Б, С, аденовирусы, энтеровирусы, риновирусы, коронавирусы, все это инфекционные заболевания, вирусные этиологии поражают верхние дыхательные пути, попадая в организм, вызывает клинику заболевания определенного. По течению они протекают в легкой, средней, тяжелой, тяжелой степени. Попадают они в организм в основном воздушно-капельным путем. Есть и контактно
путь поражения, контактно-бытовой путь поражения. Поэтому самое тяжелое из всех вирусных инфекций – это сезонный грипп, который дает более тяжелое течение. И на сегодняшний день, вы знаете, пандемия коронавирусной инфекции. Рахмет. Гүлнәр ханым, мынау жалпы маусымдық вирустар дейміз, е? Сол маусымдық вирустардан қалай сақтанамыз? Қалай сақтанамыз? Профилактика, да? Основное заболевание, болезнь легче предупредить, чем лечить. Это мы все знаем. Поэтому, чтобы защититься от вирусной инфекции, есть неспецифическая профилактика, есть специфическая профилактика. Неспецифическая профилактика – это наше закаливание организма, правильный образ жизни, правильный сон, правильное питание с достаточным количеством витаминов, минералов, штук. Так, ношение масок, соблюдение дистанции, не ходить в места, где много людей скапливается, в общественном транспорте часто происходит заражение людей, в супермаркетах, в кинотеатрах. Поэтому это все как бы профилактика, и в то же прием витамина С. Природным антибиотиком является чеснок, лук. При выходе на улицу, конечно, надо одевать маску, которая меняется каждые 2 часа, одноразовые маски. Соблюдение дистанции, я сказала, и оксалиновая мазь, обработка носовых ходов, потому что вирусы попадают через нос, верхние дыхательные пути, поражают нам носоглотку, гортань, трахею, легкие, может вызвать осложнения, такие как пневмония, бронхиты, гаймориты, вот этим опасные вирусы. А специфическая профилактика – это, конечно, вакцинация. Вакцинация против сезонного гриппа у нас прошла осенью, в октябре месяце, октябрь-ноябрь месяц, когда получали вакцину против гриппа. Это начиная с 6 месяцев детям можно получать вакцину однократно. Группы риска – это медработники 100% привились против сезонного гриппа, студенты, часто болеющие население, это пациенты старше 65 лет, у кого хронические заболевания легких, сердца, хронические бронхиты, бронхиальные астмы, кто часто болеет с заболеваниями сахарной диабеты, артериальной гипертензии, заболевания сердца, почек, онкогематологические больные получали вакцинацию против вируса сезонного гриппа. Это основная профилактика вирусных инфекций. Расскажите, пожалуйста, чем вы чреваты самолечение, потому что когда вот у человека только начинается грипп, он этим пренебрегает и тем самым усложняет, усугубляет, да, ситуацию, не обращается сразу к врачам и занимается самолечением. Да. К чему это приводит? Здесь хочется отметить о клинике, как начинается вирусная инфекция. Инкубационный период в вирусных инфекциях в среднем 2-5 дней. В этот период начинается, если появляется клиника, недомогание, слабость, повышение температуры, головная боль, боли в суставах, боли в мышцах, боли в глазных яблоках. Тогда, конечно, пациентам лучше оставаться на дому, вызвать врача на дом, потому что под маской ОРВИ протекает сейчас и коронавирусная инфекция, поэтому диагностику всегда должен делать врач. Поэтому обязательно после осмотра врача, только по назначению врача надо принимать лекарственные средства. Осы вирустық симптомдар басталған кезде міндетті түрде дәрігерге қаралуымыз керек, міндетті түрде үйге дәрігер шақыру керек. Поликлиникаға келуге болмайды. Қазір не каждый участокта өз дәрігерлері бар.
дамумет деген программа бар, сонымен звандап, үйгі дәргерді шақыру керек. Дәргер қарағасын ғана, дәрі тағайындаған дағына дәрлерді қабылдау керек. Кейбір кістер ертерек антибиотик қабылдай. Вирусқа қарсы антибиотик жүрмейді. Тек қана вирусқа қарсы ем, дезинтоксикация жүргізу керек, көбірек жидкость ішу керек, отвар, шиповник, клюква, малина мен, смородина мен, сол вирусқа қарсы ем, егер дәргер тағайында сағана қабылдау керек. И в завершении нашей программы, вот, расскажите, пожалуйста, нашим телезрителям, да, о профилактике, что можно делать, что, чего нельзя, как правильно носить маски, через какое время их нужно менять. Так как вирусная инфекция у детей в год, может дети болеть до 10 раз, взрослые 3-4 раза в год. Поэтому иммунитет нестойкий против вирусных заболеваний, потому что вирусы мутируют, изменяются. Получив даже вакцинацию против гриппа, мы можем заболеть другой формой, другим видом вирусной инфекции. Поэтому основное – это профилактические мероприятия. Профилактика алдынан алу, оны ауырмасы үшін бәрін жасау керек, я жағдайларды. Профилактика, как я сказала, это специфическая, неспецифическая. Неспецифическая профилактика – это, прежде всего, соблюдение личной гигиены. Это как чаще мыть руки после посещения улицы, туалета, перед едой, в день несколько раз с мылом, с антисептиком. Так, частое проветривание помещений, где мы находимся. Если вдруг кто-то, члены семьи, заболели какой-то вирусной инфекцией, конечно, надо стараться изолировать в отдельную комнату и выделить ему отдельную посуду, постельное белье, полотенце, чтобы лишний раз не было контакта. Проводить текущую уборку, протирать поверхности предметов обихода дезраствором, хлорсодержащими, которые есть дома. Сейчас их очень много. Так, ежедневно при два раза в день промывать носовые ходы, потому что нос, ротоглотка – это основное, куда могут забираться вирусы. Два раза в день промывать мылом. Можно промывать солевыми растворами носовые ходы. Полоскание горла фурацилином, ромашкой с целью профилактики, содосолевым раствором, если чувствуете какое-то першение в горле. Это тоже относится к профилактическим мероприятиям. Побольше кушать витамина С. Витамин С у нас содержится это в апельсине, в лимоне, в смородине, в грейпфруктах, в зелени. Поэтому должно быть хорошее питание, полноценное питание с содержанием витаминов, минералов, сон правильный, достаточное количество, чтобы 8 часов, 6-8 часов высыпались. Избегать стрессов, стараться бывать побольше на свежем воздухе. В день хотя бы час надо ходить на улице. Проветривать помещение, потому что вирусы нестойкие. При проветривании мы снижаем содержание вируса в воздухе, так как основной путь – воздушно-капельное заражение. Поэтому это все относится к профилактике. Смазывание оксалиновой мазью, носовые ходы, если вы ходите на улицу, если вы ходите в общественное место куда-то. И прием, конечно, в достаточном количестве, как я сказала, витамина С, прием морсов, шиповник, сок клюквы, настои клюквы, отвары трав. Это все относится к профилактическим мероприятиям. Если в случае, когда только заболели, тогда только применяются противовирусные средства, уже жаропонижающие, это уже по назначению врача. Рахмет.
Гүлнар ханым, құрмет, бүгінгі біздің бағдарламамызға келіп, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге шын жүректен алғыс білдіреміз. Семей ғыласына деген, Семей жұртшылығына деген өзіңіздің ыстық ғылас тілегіңіз болса, мархабат дейміз. Дорогие семейчане, гости города, конечно, хочется пожелать такой тяжелый период пандемии, коронавирусной инфекции, островирусных заболеваний, гриппа, как можно чаще проводить профилактические мероприятия. Это вот о чем я говорила. Стараться не болеть, побольше позитивного настроения, это тоже играет роль, потому что стрессы, когда человек часто расстраивается, это тоже приводит к снижению иммунитета. Основное – это у нас иммунитет. Поддерживайте свой иммунитет. Желаю, чтобы вы не болели никакой инфекцией. Желаю всего хорошего, крепкого здоровья всем. Сізге де рахмет. Вам тоже спасибо, да, за уделенное время.